1935 жыл Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің төрінде тұрған Әмір Темірдің өзі сыйға тартқан әлемдегі ең үлкен тайқазан Ленинградқа әкетілді. Уақытша көрмеге деген желеумен Эрмитаждың 84 залын толтырған шығыс мәдениетінің жәдігерлерінің біріне айналды. Ғалымдар таң қалды, газеттер жазды, бірақ Түркістанның төрі 54 жылға бос қалды. Арада сталиндік репрессия, екінші дүниежүзілік соғыс, қуғын сүргін, тіпті киелі жерлерді қирату науқаны өтті. Түркістан халқы тайқазанды ұмыта бастады. Жаңа буын оның болғанын да білмей өсті. Тек ғайыптан тайып бұл тарихты жадында берік сақтаған қазақ руханиятының жанашыры Өзбекәлі Жәнібековтың жүрегі бұл әділетсіздікке көнбеді. 1967 жылы Мәскеуден келген биік лауазымды шенеунікті ертіп Түркістанға келгенде Өзбекәлі тайқазанның бұрын қай жерде тұрғанын қолмен көрсетіп, оны қайтаруымыз керек деді. Ол биліктің тізгінін ұстаған бойда нақты іске кірісті. Эрмитаж басшылығының қарсылығын азайту үшін Қазақстанның атынан, музейлер мен зиялы қауым өкілдерінің атынан хаттар боратты. Ол Мәскеудегі, Ленинградтағы таныстарын, ықпалды достарын араға салды. Шешуші шайқас архивтен 1935 жылғы тайқазанды уақытша алған туралы құжат табылғанда басылды. Бұл құжат оның оралуына заңды негіз болды. Өзбекәлі СССР мәдениет министрі Захаровтың тайқазанды қайтарыңдар деген бұйрығына қол жеткізді. Ол бұл істің басында өзін жарнамаламай, көлеңкеде қалуға тырысты. Бірақ әрбір қадамын өзі қадағалады. 1989 жылдың 19 қыркүйегі Түркістан халқының қуанышында шек болмады. Тайқазан тиелген КамАЗ жүк көлігі кесененің алдына ырсылдап келіп тоқтағанда жыламаған адам қалмады. Әжелер шашу шашып, қариялар бата беріп, балалар шаттанып жүгіріп жүрді. Бұл 54 жыл бойы күткен сағыныш пен рухтың оралуы. Өзағаң 2,5 айдан соң жетті. Келе сала тайқазанды құшағын алып ұзақ тұрды. Кірпігі жасқа шыланып, іштей егілгендей еді. Академик Өмірзақ Айтбаев айтқандай, тайқазанның оралуы арқылы елдің ырысы, дәулеті қайта келді. Қазақтың қасиеті қайтып келгендей сезілді. Бұл шынымен де Өзбекәлі Жәнібековтың ең ұлы істерінің бірі, ұлттық рухтың Эрмитаждан Түркістанға оралған жеңісі еді.